Эй, самач тару, Гульмира, 24 кейджи. Ага, самач. Ага, самач бай. Эй, біз сізді уватауыз, бұл жаққа... Ирланды үш жерден қамағыла. Айтып берсеңіздер. Ага, аты жөніңіз кім болы? Саламатсыздар, мен Исакова Куша. Біздің ұшы жерге келіп ұшу. Ақ жолық тәрісі мұна, ақ жолық тәрісі чечіп, қара жолық салындық бізше. Біз ұшы Қырғызстанның енелері біз. Ене башын көтергендер дейік, ұлып башын көтерет дейік. Мына біз деген дағы, ұшы башқа енелердегі ұчағыстың жанында тамағысты бұшырып, немене жіттан отырсақ бізге мұны жарашпайлы. Біз ұшыл 30 жылдан берке қарыстардан, қарысқа тұғылған ұжы мұлып аратқан Қырғыз еліміз үшін жұбатамыз. Азыртқы күнді ұшыны чечпегендіктен қанша адамымыз үйбілесімен ажырашып отады. Азыр ішінде қанша адам бар, ұшын айтасы че? Азыр ішінде 15 адам бар. Қанша, мысалы, еме, размер долга, қанша ұшы, вообще объем ұшыл жөнді? Қырғызстанды күлі. Жоқ, жоқ, Қырғызстанды күлі сіздеке. Жоқ, сізге керен жоқ. Ошыл ордымын бөгін кетіп мұна, жарымы детекта тұрады, жарымы бекта тұрады. Біз деген ұшы, Қырғызстандағы бүт қарыстарды башқа мамлекеттер жойып отпайбы. Ошындайғын Қырғыз елінің қарыстарын жойып берсін. Жалаң ұшы қарыстарының қанча деген біздің ер азаматтарымыз шетелкөді көчі шыпырып жүрет. Қанча деген ер азаматтарымыз өліп келі отады. Қанча деген енелер азыр бөйрек ұсатып гемодиализде балдарым бағалбай, балдарымыз жалаң питаниясы начарлығынан балдарымыз инвалид болып отады. Еңге себепте мұның барын тең біз башымызды ылдай төремет қойыны жүре берішіміз керек. Бүгін ач айқырық күн, мына біздің бүгін Құдайға үніміз жете тұрған күн келді. А бұл жан ішін не қылдыңыздар азыр? Неге? Азыр біз ештеңе қылған жоқ. Документтердің бәрі орнында. Біз даже қашық бір қағаздың бір ручкасын алған жоқпыз. Бензин шаштық. Бензин шаштық қазір. Ең мұна газ баллон тұрады, егер де ұшыл. Біздің еркектеріміз келіп кетті тұрған болса, біз өзімізге өзіміз ұшыл Қырғыз елі үшін Құдай алдында өзіміздің жанысы қиғанға даярмыз. Бізге жалғыз үйлі адамдардың үйін кредиттер албасын, қарыс-торыстар албасын. Ең біріншісі. Екіншісі Қырғызстанға 3%-тен үйді кредит келмесін. Ең себепте Қырғызстанда 1%-тен берген шетелдік банк бар чоңғыз. Білесіңдер ме жөнді? 1%-тен кредит алды ма? Бір қырғыз жараны алды ма? Жалаң чиновниктер жалаң банктар алады айны. А бізге деген үстіне 5-6%-тен үйіне қылып тұрпанан кейін береді. Азыр күнде ошол кредиттермен соттоша тұрған болсақ, бүт банктар бізге қарыз болады да. Ошондықтан 70-80% банктар азырқы жекеменшік. Садыр Жапаровкадағы мүмкін. Әне түзіп атшаттар жұшыл, іштеп, әйткені мүмкіншілік бермейді. Әже азыр банктан, банктың өкілшіліктері келі отатта, ұшалыр менен сүлешуге баруға дәрістару? Біздеген 3-4 күн ұрын, ағы үйдің астына 300 әнелері болып, чоқ ұлып шыққамыз, нәрі банктан 3 адам келген, бірақ әштеке бізге, әштеке чечіп берішкен жоқ. Әйе, біз ошол күн ошол 300 әненің тағдырын чечіп берге деп барғанбыз, әткені ұшындай тура мәселелер көп, үйлерін алдырғандары көп. Азыр болса, біз бүт Қырғыз жаранды, Қырғызстанда жарандардың бардығы тең ұшыл кредитмен жойылсын. Біз ұшын чүнгі жеті ұшыл акцияны жасап отырамыз. Мисал, азыр терезеде даяғай бензиндің жеті келі отатта, өзіңіздерді қандай сезі отастар? Саат 6-дан бері тұрастарды? Ұшыл менің тегерегінде 40 жаштан 70 жашқа чейінке енелер бар. Біз деген ұша дарыларды алып, бірінші помощты көргөздүрүштү. Арабызда медик аялдар бар. Өзімізді қырағын қаракет қылып атамыз. Мұна егер де лични көйгөйлер дұға тұрған болсын, әзір мен бір ежелерді шақырамын. Саламат ба. Өтіп кетті жүрегінен. Төрт баласы 7000 қалды. Үйін алып қойды банк. Ошаны... Намызданып? Намызданып. Кредитін төле алып. 4 жастағы жүрегінен. Мен талады қалдым. Төртіне бересін мен. Екі ол, екі баласы қызы қалды. Бұл деген бүт үйлерін алдырып атқан енелерге тиешелі. Еңне себептен біз үшіндайға келішіміз керек. Еңнеге біздің ер азаматтар, біздің жанымызда мес, чет өлкөді жүрішет. Еңне себептен алар өлім жетімге ұшында тұшар болуш керек. Чоң рахмат, әже.
Долго аж ты не считаешь? Или нет?